Сен аш болсан, өзіне ұқсамайсың. Шегінбе, сникерше. Қалай, жарнама ұранын таныдыңыздар ма? Таныды деп ойлаймын. Сникерстен өзге танымал шоколадты елестетудің өзі қиын. Бұл Mars Incorporated компаниясы шығарған шоколад батончығы ашық сезімін басып, тіпті толыққанды түскі асты алмастыра алады. Расында да бұл сүтті шоколадтан, нугадан, жаңғақтар мен карамельден тұратын жоғары калориялы тәтті батончик асқазандағы гүрілді басып, аштық сезімін жоюға көмектеседі. Алайда, танымал жарнама ұранынан басқа бұл өнім жайлы қоғамда ақпарат өте аз. Ал көбісі бұл видеода аталған сөзге қарап, бәсекелестер деп ойлайды. Сенсеңіздер достар, сникерстің өзіндік қызықты тарихи оқиғасы бар. Айта кету керек, ұқсас өнімдер бұрын да кездескен болатын. Алайда, олар үлкен танымалдылыққа ие болмады. Және олар сникерс тұтас әлемді жаулап алғанға дейін болатын. Бәрінің сүйіктісіне арналған бұл тәттіні ойлап тапқан америкалық кәсіпкер, бизнес-магнат және кондитер Франклин Марс болатын. Бірақ шындығында оның өмірі өте қызықты әрі мұңды болған. Оның өмір тарихы ешқандай байлығы болмай, мүгедек, кедей отбасына шықсаң да, ғажайып жетістіктерге жетуге болғандығына анық дәлел бола алды. Әдеттегідей, барлығы жайлы басынан бастайық. Франклин 1883 жылы Ньюпортта, Миннесота штатында өте кедей отбасында дүниеге келген. Ерте жаста бұл балада полиомиелит сырқаты анықталды. Осының арқасында ол тек балдақпен жүреді. Сырқатынан қымсынған Франклин ешкіммен тіл қатыспай тұйықталып қалады. Және өзі қатарластарымен бірге мектепке бара алмайды. Уақытының көбісін ол анасымен бірге ас үйде өткізеді. Түрлі тәттілер пісіріп, оны базарға апарып сатады. Егер Франклинде жаңа мүмкіндіктер болса, ол сөзсіз жаңа білім алып, өз армандарын іске асыратын еді. Ол анасының алғашқы әрі жалғыз көмекшісі болған. Ол сол кездің өзінде өзінің ересек өмірін тәттілермен байланыстырғысы келді. Ол солай болды да. Жас өспірім кезінде ол өз орнын сауда саласында байқап көрді. Қалай ойлайсыздар? Қандай тауар? Әрине тәттілер сатумен. Оның үстіне өзінің өндірісі жайлы ойлар мазалады. Келіссіздер ме? Кейбіреулеріңізге шағын ауданға кішігірім дүкен болғаны жеткілікті. Алайда бұл нұсқа Франклинге ұнамады. Тіпті сөзіне мүлдем сөзіне дейін. Оның басында кәсіпорын салу идеясы тұрды. Бірақ ол кезде бұл бар болғаны қолжетпес армандар еді. Үлкен болған соншалық ол жайлы дүние жүзі естісе деп қиялдады. Ал оны бастау әдеттегідей кішкене қадамдардан керек болды. Біздің кейіпкеріміз 12 жасынан бастап өз анасына түрлі тәттілер пісіріп көмектесе бастады. Ал жасы 16-ға толғанда үй жайында өзі де тәттілер пісіре бастады. Кейін оны базарға анасына сатуға апарды. Кейін Франклинге үй жағдайында әдеттегіден көбірек өнімдерді жасай алатын ой келді. Алайда оның анасының сату көлемі азғантай ғана болды. Сол кезде ол сату орнын кеңейтіп, көршілес дүкенге өз өнімін сатуға ұсыныс қылып білдіреді. Оның тауары сатып алушылардың көңілінен шығады. Небәрі 18 жасында бозбала өз тауарын сатуға апаратын 10-ға жуық дүкенді қамтыды. Тапқан табысы тамаққа және кішігірім шығындарға ғана жетті. Бірақ ол әрі қарай бизнесін дамыта алмады. Өйткені ас үйдегі орын тек өзіне ғана жететін еді. Және бозбаланың ойынан өзінің жеке фабрикасын ашу туралы ой кетпей қойды. Бір күні әдеттегідей дүкендерге тауарын апарған кезде бір қызбен танысады. Оның аты Этель еді. Олар тез тіл табысып кетеді. Және кейін бірнеше айлардан кейін қыз оған тұрмысқа шығады. Өмір баяншыларға сенсек, Этель оның адал жарғана емес, бизнестегі сенімді серігі де бола білді. Тіпті ол 3 рет жеке өз дүкенін ашуға талпынып, 3 рет құрдымға ұшыраса да, оның жары әрдайым шабыттандырып, қолдау білдіре алды. Тек 28 жасында бұл жұп өздерінің кондитерлік дүкенін аша алды. Бірақ алдындағыдай ғимаратты жалға алуға шығындалмай, тікелей үйлерінен ашты. Сіз таң қалатын шығарсыз.
Бірақ барлық сатылым Марс отбасының асханасындағы терезе арқылы жүрді. Ерекше тәттілер туралы сөз тез таралғаны соншалық, аз уақыт ішінде дүкенге деген кезек көбейе бастайды. Шындығында бұл Марс үшін өте қиынға түскен еді. Ол түнімен шоколадты батончик пен кәмпиттерді көз ілмей әзірлейтін еді. Ал таңертең тек түскі асқа ғана алаңдап, дайын өнімді сататын еді. Сатылымның тез өскені соншалық, фабрика ашу туралы ой келе бастайды. Атауын ұзақ ойланбады. 1911 жылы Mar O Bar бренді ресми түрде тіркеледі. Араға бірнеше айлар салып, жалдамаған шағын цех пен бірді-екілі кондитерлер алынады. 2 жылдан кейін өндіріс жұмысы алғашқы фабриканың ашылуына алып келеді. Ол Чикагоның жақын қала маңындағы ауданында еді. 1918 жылы компанияның қызметкерлер саны 125 адамды құрады, ал өнім барлық қалаға жеткізілді. 1920 жылы Франклин Марс өзінің алғашқы хит өнімі шоколадты батончик Milky ойлап тапқан Миннеаполиске көшуге шешім қабылдайды. Шоколадты батончик сүтті шоколадпен қапталып, жеңіл ваниль нугасы қосылған. Айта кету керек, бұл батончиктің пайда болуы жайдан жай емес. 1904 жылы Франклин Марс пен оның әйелі Этельдің ұлы Форест өмірге келеді. Осы кішкентай сәби әкесінің аталған батончикті шығаруына тікелей себепші болады. Бір күні кішкентай Форест әкесімен дүкенге келеді. Бала әкесіне шоколад сатып әперуін өтінеді. Бірақ ол уақытта шоколадтар өлшеп сатылатын еді. Тәттіні жақсы көретін елдің басым көпшілігіне бұл қолайсыздық тудыратын. Әсіресе жаздың ыстық күндері. Тіпті абайлап жеген күннің өзінде тез еріген шоколад үстіңді былғайтын еді. Міне, сол сәтте Франклин фольга оралған шағын шоколад тілімдерін неге сатпасқа деп ойлайды. Идея оған түсінікті болды. Әйелімен ақылдасқаннан кейін ол байқап көру керек деген шешімге келеді. Міне достар, осылайша жас кәсіпорынның аз уақытта үздікке айналған Milky батончигі жарыққа шықты. Америкадағы ұлы экономикалық құлдырау кезінде көптеген фабрикалар мен зауыттар жабық болған сәтте Франклин өзінің батончигін 5 центтен сатты. 1925 жылы жаңа батончик шоколад нарығында көшбасшы саналды. Сатылым тоқтаусыз өсті. Ал компания өз өнімінің арқасында нарықта кеңейді. Біртін әр қадам сайын Франклин Марстың компаниясындағы өнім тізбегі жаңа тауарлармен толыға берді. Соның арқасында миндаль жаңғағы бар шоколадты батончик Марс ММ'ден бар еді. Және үлпілдек нугадан шоколадпен қапталған мускитерс, бұған қоса атақты сникерс бар. Негізгі сникерс атауы отбасының меншігіндегі ат қорадағы сүйікті жылқының аты болатын. Кей деректерде ол жылқы шоколадты батончиктің жаппай өндірісі басталмай тұрып, бірнеше айлар бұрын өліп қалғаны айтылған. Егер олай болмаған жағдайда шоколадты батончик басқаша аталар ма еді? Кім білсін? Алғашқы сникерстердің бір данасы 20 центтен сатылды. Ол кезде шоколад үшін аз ақша емес еді. Шоколадты батончик негізін нуга, арахис және шоколад құрайды. Оның үстінен сүтті шоколадпен қапталған. Жаңа орында бизнес өсіп қана қоймай, гүлдене түсті. Бұған компанияның 1924 жылы $700,000 жеткен сатылымы дәлел. Ол уақытта бұл өте жоғарғы сома еді. Осының арқасында Франклин Чикаго маңынан тағы да бір фабрика ашып алады. Тіпті оған Марс Кендиес деп атау тауып та үлгереді. Ол кейінірек Марс Incorporated деп аталды. Атап өту керек, Франклин мен Этель тек қана шебер кондитер, керемет бизнесмен ғана емес, олар өте тамаша ата-ана да бола білді. Және осындай бай қуатты адамдардың балалары ерке, ештеңеге талпынбайтын болып келеді. Талпынып керегі не? Өйткені оларда онсыз да барлығы бар ғой. Франклин осындайдан қатты қорыққан еді. Сондықтан да үнемі ұлын қанаттандырып отыратын. Әкесі ұлын отбасылық жұмыстарға жиі жұмсап, тапсырмалар жүктейтін. Кішкентай Форест сол шаруаның бәрін тиянақты орындайтын. Ата-анасы ұлдарына Йельский университетінен жақсы білім берді.
Жалпы айтқанда, олар өте ақылды баланы тәрбиелеп өсірді. Ал кішкентай Марс өзі үшін жаңашылдық ашу керегін түсінетін жасқа келгенде, әкесіне тәуелді болмай, өзінің немен айналысатынын анық түсінді. Университетті аяқтағаннан кейін, бірнеше айлардан кейін Форест Америкадан кетеді. Оның жаңа үйі Ұлыбритания болады. Шағын Слоу қаласынан ғимарат сатып алады да, қызметкерлер жалдап, өзінің жеке тәттілерін өндірумен айналысады. Алдын ала айта кетейік. Міне, осы фабрикада нуга мен сүтті шоколадтан тұратын атақты батончик Марс пайда болады. Айтпақшы, аталмыш шоколадты әзірлеу құрамы бүгінгі күнге дейін еш өзгермеген. Алайда, негізгі қоспаларының көлемі мен тілімдері әр жыл сайын өзгеріске ұшырап отырды. 30-шы жылдардың басында Франклиннің ұлы Форест Марс, Уильям Мюррей екеуі M&M компаниясын құрады. Компания негізінде атақты M&M's кәмпиті шығарылады. Бірақ мұнымен кіші Марс тоқтамайды. Форест өз өнімдерін кеңейту мақсатында Uncle Ben's компаниясын сатып алады. Ол уақытта Uncle Ben's тез әзірленетін күріш өндіретін кәсіпорындар арасында үздік болатын. Сол шақта басшысы Франклин болған ақш-тағы компанияның басты бөлімдері нарықта жақсы көрсеткіштер көрсете бастады. Тіпті жануарларға арналған Вискас және Педигри сауда маркасымен жемдерді де шығарды. Бір сөзбен айтқанда, Франклиннің үлкен армандары мен мақсаттары ғажап жоспарлары болды. Алайда, оның барлығы орындалмады. Өйткені, компанияның құрушысы 1934 жылы аяқ астынан жүректен қайтыс болады. Оның барлық тәттілермен байланысты жұмысы жалғыз мұрагері Форесттің қолына өтеді. Ол шақта тәттілер бизнесі ауқымды корпорацияға айналып, жылдық айналымы $30 миллион құраған болатын. Ең қызықтысы, Ұлыбритания мен Ирландияда Сникерс батончигі бастапқыда марафон атауымен сатылды. Компания шоколадты спортпен айналысатындар үшін құнарлы тағам ретінде қолдану бағытын ұстанды. Осылайша 1990 жылға дейін жалғасты. Кейін Марс жалпы жаһандық атауға көшуге шешім шығарады. Бүгінде батончикті әлем бойынша бірдей атаумен атайды. Сникерстің 100 грамм өнімінде 507 калория бар. Сондықтан да тез тойып қаласың. Досыңмен 10 сникерсті бірден жей алмайсың деп бәстесе аласың. Жеңіс бәрібір сенікі болады. Айтпақшы, шоколад бастапқыда түскі асты алмастыра алатын жеңіл тамақ ретінде пайдаланылды. Осы үшін де Сникерс жауынгерлік іс-қимыл кезінде де ерекше танымал бола бастады. Мысалы, Парсы шығанағында майдан кезінде америкалық сарбаздар сонымен қоректенген. Ресейде Сникерс 1992 жылы КСРО құлдырағаннан кейін алғаш рет пайда болды. Бұл уақытта кеңес нарығы жақсы мағынасында шетелдік тауарларға белсенді түрде шабуыл жасады. Ресейлік тұтынушылар кеңес заманында кондитерлік өнімдерге таңсық еді. Сондықтан да Сникерс пен Марстың дәмін асқан қызығушылықпен татты. Сондай-ақ, жоғарыда айтқан жарнама ұранын айтпағанда, бұл шоколадтың тағдыры осылай болар ма еді? Жоқ па, тағы белгісіз. Толыққанды және алдын ала келісімсіз мойындау, әсіресе балалар мен жас өспірімдер арасында. Ендеше, қай Сникерс тәттірек, қандай түрлері болғанын және супермаркеттерден қандайын сатып алуға болатынын сараптап көрейік. Бірінші, классикалық Сникерс. Түп нұсқа батончигі ештеңемен шатыстыра алмайсың. Онда карамель, нуга, қуырылған жаңғақ пен сүтті шоколад бар. Бұл құрам түрлі өзгерісті бастан кешірді. Және ешбірі де бастапқы жетістік пен жеңістен таймайды. Екінші, Сникерс лесной орех. Сыртқы түріне қарасаң, ешқашан жоғалмайтын. Осы түрі жайлы қызықты ақпаратпен бөлісе кетейін. Негізінде, Сникерс лесной орехтың ресейлік түрі америкалық түрмен салыстырғанда қатты айырмашылық бар. Оның үстіне екеуінің де дәмін татып көрген америкалықтар ресейлік нұсқасын дұрыс деп санайды. Неге? Қарапайым ғана. ақш-та бұл Сникерс хазелнут. Олар арахисті алмастырмайды, фундук жаңғағын тікелей қосады. Үшінші, Сникерс пломбир. Бұл жерде технологтар үлкен қателік жібереді. Олар балмұздақтың тәттілігі түп нұсқа батончиктің бүкіл балансы мен сүйкімділігін құртатынын ойланбайды.
Төртінші Snickers Crisper. Бұл түрі түпнұсқа жаңғақ пен фундуктан кейін сөреден үшінші орынды алып тұр. Жер жаңғаққа үлпілде күріш қосылған. Жаман болмаған секілді. Бесінші миндаль түрі. Көпшіліктің есінде аса қалмаған шектеулі түрі. Себебі түсінікті. Бұл шоколадта миндаль өте аз қосылған. Алтыншы Snickers семечками. Бұл казинак пен классикалық түрінің арасындағы қоспа сияқты. Шемішке жаңғақты жоғалтып жібермейді. Оған жаңа дәм береді. Жетінші Snickers белый. Кішкене әдеттегіден тәттірек және аздап батончиктің жеңіл тағамдық түрін бұзады. Және ең қызықтысы қызыл бұрыш пен кофе қосылған түрі. Мұны тек көру үшін бір рет алып көріп, кейін көз жеткізген соң тынышталуға болады. Компанияның тағы да қызықты ақпараттарымен бөліссем, таң қалатыныңыз анық. Snickers шоколадын дайындауға күн сайын 150 тоннадан аса жер жаңғақ шығын болады екен. Ал Чикагода корпорацияның ірі фабрикасы минут сайын 800 батончик жасап шығарады. Немесе әр сағат сайын 48 000 батончик әзірленеді деген сөз. Статистика бойынша әлемде әрбір 5-ші тұрғын осы шоколадты сатып алады. Оның үстіне дүние жүзі бойынша әр секунд сайын шамамен 600 шоколад желінеді. Бұрында да айтқанымдай, Mars, M&M's, Skittles, Bounty, Milky Way, Snickers өндіретін компанияда шығарылады. Сондай-ақ Orbit секілді танымал брендтер де бар. Оның үстіне компанияның бөлімдері жануарларға жем жасаумен де айналысады. Бүгінгі таңда Mars Young бір отбасыға тиесілі ірі жекеменшік компанияға айналды. Форестің шешімі бойынша компания Марс әулетінің отбасылық мұрасы болуы керек. Бүгінде корпорацияның басында үшінші буыны отыр. Олар Франклин Марстың немерелері Жаклин, кіші Форест және Джон. Егер бұл компанияның тарихын сараптайтын болсақ, келесідей қорытындылауға болады. Шағын үйдегі өндіріс компанияға айналып, миллиардтаған кіріс әкелді және жаһанға танылды. Өз ұстанымынан танбаған және өз ісіне берілген кедей балдақтағы жігіт есімін тарихқа қалдыра білді. Қарап отырғандарыңыздай, барлығы ғажап әрі оп-оңай. Тек ішкі құлшыныс болу керек. Достар, сіздерге бұл компанияның қай өнімі ұнайды? Өз пікіріңізді міндетті түрде комментарийға жазып кетіңіз. Бүгінге достар, осымен тәмам. Видеоны бағалап кетіңіз және Қазақ YouTube арнасын қолдай жүрек. Кездескенше сау болыңыздар.